biz öz derecemizde Abay'dan Дариға ғұмырдан кешкен өзінің сүйген жандардан айырылу тым қиынға соққанын біз қазіргі жастар, қазіргі адамдар соны өз дәрежемізде түсіне алар ма екенбіз? Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте деп жырлап кеткен ұлы ойшыл ғұлама қазақтың бас ақыны Абай Құнанбаевтың 178 жылдық мерейтойы Шымкентте ерекше деңгейде аталып өтуде. Бүгін қала саябақтарында айтулы дата аясында қазақ жазба әдебиетінің негізін қалаушының шығармалар жинағы ел назарына ұсынылып отыр. Айгүл Айымбетова екі немересіне қазақтың ұлы философының өмірбаянымен етене жақын таныстыру үшін ақынның аты берілген саябаққа арнайы келіпті. Қала тұрғыны барлық азаматтарға Абайдың қара сөздері мен туындыларын оқып қана қоймай, оны өмірде пайдалануға кеңес береді. Бұл Абайдың өзінің айтылған сөздері бар, бәрі мағыналы, бәрі өмірге нағыз керек. Мектепте әбден оқыдық. Абай жолы Мұхтар Әуезовтің жазғаны осы кісінің өмірбаяны бәрі. Енді балдарыма да беретін тәрбиесі көп немерелеріме. Немерелеріме келіп бүгін таныстырып атырмын. Футболға қатысып шықты, жаңа концертін көрдік Абайдың. Жақсы, бәрі жақсы өтуде. Абайдың шығармалары әлемнің 60-тан аса тіліне аударылған. Ақынның сол заманда жазған туындылары әлі күнге дейін өзінің өзектілігін жоғалтпай, адамзат жадында сақталып келеді. Қаз қолажығына ұмтырмез 17-ші қара сөзі бар. Ақыл қайрат жүректі бір дейсті сонда боласын елден ерек деген. 42 қара сөзін білем, бірақ жатта білмейміз. 45 қарашы. Қайсын білесі сізге ең ұнайтын? Мен. Абайдың шын аты. Абайдың шын аты. Ибрахим. Қанша баласы болған? Білмеймін. 20. 20? Да. Үш әйелден. Абай атамыздың әсемпаз болма әрнеге. Өнерпаз болсаң арқалан, сенде бір кірпіз дүниеге тетіңдеп те барқалан деп бәрімізге, жастарымызға, бүкіл республикамыздың тұрғындарына арналған өлеңі. Бүгінгі мерекеге байланысты қала тұрғыны Есбол Ордабеков ерек челлендж ұйымдастырды. Ол Абайдың кез келген қара сөзін білген жанды діттеген жеріне тегін жеткізіп салып отыр. Кеше кешкісін әлеуметтік желілерде жай аса маңызды емес челлендж көріп отырдым. Сөйтіп Абайдың туған күніне орай өзгеше бір челлендж ұйымдастырғым келді. Қала тұрғындары мен қонақтарын Абайдың қара сөздерін білген жағдайда ақсыз түрде жеткізіп саламын. Абайдың 45 қара сөзі бар. Таңнан бері 17 адамды жеткізіп салдым. Оның 10-ы ғана қара сөзді жатқа айтып бере алды. Негізі бұл өте жақсы көрсеткіш деп айта алмаймын. Абайдың сөздерінде мән мағына өте көп. Челлендж демекші, дара ақын дана ойшылдың 178 жылдығына орай ерекше дүние ойластырғандар қатарында атақты Димаш Құдайберген де бар. Ол өзінің тыңдармандарын Абай Құнанбаевтың кез келген шығармасын жатқа айтып видео түсіріп, әлеуметтік желіде таратуды ұсынды. Қалым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдында, оған қайда жүрсеңіз. Өсек, өтірік мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ, бес дұшпан ісіп білсеңіз. Талап еңбек терең ой, қанағат рахым ойлап қой, бес асыл іс көнсеңіз. Қазақстанда Абай есімді 18452 адам өмір сүреді. Оның 17758-і қазақ, 35-і қырғыз, 1-і тәжік, неміс және 15 орыс ұлтының азаматтары. Тіпті Абай атты қытайлықта бар екен. Ең қызығы қазіргі уақытта еліміздегі ең қарт Абайдың жасы 100-ге келеді. Диана Біржанова, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.